Ақтөбеде арнайы құрылған үш комиссия тобы ірі сауда желілерін аралап, азық-түлік бағасының көтерілмеуін қадағалап жүр. Әсіресе халық күнделікті қолданатын азық-түлік түрлерінің құнын тұрақты ұстау маңызды. Әзірге бағаның күрт өсуі байқалмайды. Шенеуніктердің айтуынша, қала қоймаларындағы қор алдағы 2-3 айда жетуі керек. Сонымен бірге тұрақтандыру қорында бау-бақша өнімдері мен көкөністің мол қоры сақталуда. Комиссия мүшелері қаладағы ірі супермаркетте жүрген алдымен нанның бағасын қарайды. Бірінші сұрыптоннан дайындалған әлеуметтік нан бағасы бұрынғысынша 44 теңге. Сауда желісінің өз наубайханасы бар. Сонан кейін ет сүт өнімдерінің бағасын тексереді. Өсім байқалмайды. Дүкен қожайындарының айтуынша қоймадағы қор таусылғанша баға өзгеріссіз қалады. Онан кейін көтерме бағаға қарай бөлшек сауда бағасын белгілейтін болады. Жергілікті жерде өндірілетін азық-түлік түрлеріне бағаның өсуіне жол бермейміз, дейді жауапты шенеуніктер. Ажиотажа в предыдущие последние два дня у нас не наблюдалось, цены остаются прежними. Соңғы екі күнде айтарлықтай қарбалас болған жоқ, баға сол қалпы тұр, өсірген жоқпыз. Әрі бұрынғыдай жеңілдетілген акциялар өткізуді жалғастырып жатырмыз. Күнделікті қажетті азық-түлік түрлері сөрелерде толып тұр. Мынау қаладағы ірі логистикалық орталықтың қоймасы, бұл жерде сырттан әкелінген өнімдер сақталады. Еліміздің 9 өңірінде бөлімшелері бар орталық тасымалды өз көліктерімен жасайды. Сондықтан бағаға да көп үстеме қоспайды. Принимая во внимание курс доллара в настоящий момент. Доллар бағамының құбылуына байланысты біздің компания қоймадағы азық-түлік бағасын тұрақты ұстау туралы шешім қабылдады. Оның ішінде арнайы келісім шарт бойынша сырттан әкелінген ірімшік, тауық еті, май мен басқа да өнімдер бар. Комиссия мүшелері алдағы бір-екі айда бағаны тұрақты болады деп болжап отыр. Себебі қоймалардағы қорға сенеді. Отандық өнімдер тағы бар. Әрі қала әкімдігі мен кәсіпкерлер арасындағы арнайы меморандумға сәйкес, әлеуметтік маңызды азық-түлік түрлеріне үстемақы 10%-дан аспауы керек. Ал бағаны тұрақтандыру қорындағы өнімнің 30% ғана саудаға шығарылған. Жер қарайғанша халық сұранысын өтеуге жететін өнім бар. Тұрақтылық қорында қан, қарақұмық жармасы, күріш және бірінші сұрыпты ұн бар. Бұл өнімдер көтерме сатуға болмайды. Бұл тек қана осы облыстың тұрғындарына бөлшек саудада жасауға арналған тағамдар. Қордағы өнімдер 1990-ның бірінен бастап қаладағы 6 коммуналдық базарларда сатылып жатыр. Баға қол жетімді. Биыл қорда 1000 тонна картоп пен 250 тонна пияж және басқа да көкөніс түрлері сақталуда. Ақсәуле Байменшина, Болат Молдағалиев, Айбек Дәуітов, Ақтөбе.